Таблиғи жамағат өкілдері заңмен тыйым салынды бұл ұйымға. Еңбекші Қазақ ауданында бір азамат болды, түрмеде неше жыл отырып келген жаңағыдай. Сол азаматпен сөйлестім мен де отырып. Сен не себепті дағуатқа кетіп қала бересің дегенге. Үйде әйелім ауырды дейді. Соң мен достарымнан көмек сұрадым дейді. Не істеймін жаңағыдай. Әйелім ауырып қалды. Не жағдай жасаймын деп едім. Дағуатқа шық, дағуатқа шықсаң, Алланың қалауымен жаңа әйелім жазылып кетеді деп айтты дейді. Сөйтіп 4 айға кетіп қалдым дейді Пакистанға дейді де. Келсем әйелім сапсау жазылып кетті дейді де. Соң мен қазындап күлдім. Аға сіз дәрі-дәрмек іздеп жаңағыдай әйеліңіздің қақысын берудің орнына өзіңіз далаға кетіп қапсыз ғой деп жаңағыдай. Әрбір отбасының тірегі ер азамат қой мысалы, әке Асқар Тау дейді мысалы. Сол әкесінің өз алдына жаңа далада қаңғырып жүрген кесірінен үлкен ұлы мысалы ұрлық жасап темір торға тоғытылған. Ол не үшін ұрлық жасайды? Үйінде жейтін тамақ болмағаннан кейін біреудің малын ұрлап жаңа ауылдасын соны сойып алып ұсталып сөйтіп түрмеге сотталып кеткен. Ағымның бір мұсылманға беретін пайдасы жоқ екенін байқаймыз да. Діни білімсіздіктің салдары ғой.